Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp-ына қала тұрғыны видео жіберді. Айтылған мәлімет бойынша Түркістан-Шымкент тас жолында ірі жол көлік оқиғасы орын алған. Мұнда ГАЗ-53 пен Opel автокөлігі соқтығысып қалған. Жеңіл көлік жүк көліктің астына кіріп кеткен, тоқтай алмай. Оқиға шамамен түнгі 11-лер шамасында болған. Автордың мәліметінше оқиға орнында 3 адам қаза тапқан. Опелді 22 жасар жігіт басқарған, одан бөлек автокөлікте 3 жолаушы болған. Апаттың салдарынан жүргізушімен тағы 1994-1995 жылғы 2 жолаушы қаза болды оқиға орнында. Ал 3-ші жолаушына дәрігерлер ауруханаға кеткен. Қазір орын алған оқиға бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабымен қылмыстық іс қозғалған. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жергілікті полиция қызметінің инспекторлары 23 шілде күні 2016 жылы түскі уақытта 1 мамыр көшесінің бойында Hyundai Starex автокөлігін анықтайды. Бұл көлік қоқыс тастайтын жәшікке үйіндегі құрылыс жұмыстарынан кейінгі қалған қалдықтарды тастау кезінде ұсталды. Инспектор жүргізушіге қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 505 бабымен әкімшілік хаттама толтырды. Бұл бап бойынша 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салу көзделген. Hyundai Starex автокөлігінің жүргізушісі, яғни жүргізуші куәлігіне сәйкес Қарабеков Мұратбек Сейдахметович деген азамат 70 жыл толған. Қоқыс тастайтын орынға, яғни құрылыс бөлшектерін, яғни мынау өзінің тұрғылықты үйін немесе басқа жерді жөндеп жатқан заттарды келіп тастап жатқаны анықталып, оның қасында өзін сіз қай жақтың азаматы боласыз? Сарыағаштың қай жерінде тұрасыз? Жеке басыңызды анықтайтын құжатыңыз бар ма? Сарыағаш өзіңіздің құжатыңыз жоқ? Нақты Сарыағаш ауданы дұрыс па? Қай ауылда, қай көшеде? Өзіңіз аты жөніңізді айтыңызшы, фамилияңызды, туған жылыңызды барлығын айтыңызшы. Квартира бар ма? Балдар, командировка дедің жазатын. Оу, үш бөлме. Қанша бар сізде? Қанша бересіз оны? Келсеңші әнері келіңізші шетке. Шетке тоқтай әнері келсеңізші. Абай полиция бөлімінің қызметкерлері жалға беретін пәтерлерді тексерді. 8-ші мөлтек ауданын аралаған тәртіп сақшылары пәтерді жалға беретін тұлғаларды анықтады. Сайрам ауданы. Бәкімді дұрайып тұрайдың. Бәкімді дұрайып тұрайдың. Бәкімді дұрайып тұрайдың. Жұрттың мазасын қашырып, бұл бизнес түрмен айналысатын тұлғалар анықталып, Абай ауданына қарасты тірек пунктке әкелінді. Оларға қатысты әкімшілік шара көрілді.